Қазынадан әлеуметтік салаға бөлінетін қаржы ұлғайды. Бұл туралы мәжілісте 2001 жылға арналған нақтыланған бюджет туралы заң жобасын таныстыру барысында белгілі болды. Қаржы министрінің бірінші орынбасары Берік Шолпанқұловтың айтуынша, халықтың қажетіне кететін сома көлемі 6 миллиард 700 миллион теңгеге артқан. Бұдан бөлек экономиканың нақты секторына 15 миллиард 600 миллион, күш блогына 5 миллиард 300 миллион және жалпы мемлекеттік шығыстарға қосымша 53 миллиард 2 миллион теңге бөлу қарастырылып отыр. Скажем так, мы говорим о том, что контингент получателей увеличился. Біз атаулы әлеуметтік көмек алатындар саны артқандықтан оған бөлінетін қаржыны көбейтіп отырмыз. Бұл 9 айдың қорытындысы бойынша. Ал бұған дейінгі есеп-қисапты айтсақ, ол өтініштер қабылданған отбасыларға қатысты еді. Арасында өтініштері мақұлданған, мақұлданбағандар да бар. Біз бүгінде 1 400 000 адамға шақтаған болатынбыз. Алайда олардың саны 1 800 000-ге көбейді.